Жанарға жарқын көшті үміт, таңымда алтын арай бар, атысқан жауды дос қылып, тұрғызды тасым сарайлар. Ақтыңды айтып жаз әнін, аласармасын таутылған, домбыра жанды қазағым, айналдым сенің даусыңнан. Мейірі жүрек жібіткен, тербейді ана бесігін, батырын қайта тірілткен, ұлына қойып есімін. Намысты ұлдар қомданса, жарыста жанар шымбағым, толағайларым топ жарса, туған жер гүлін сыйладым. Бақытты туған ерсенде сардалам саған сүйіндім. Отан деп жасса өшерме қан тамырлары мұйымын. Енді өз сондай маңғаз жігіт қой негізінен. Тұла бойы сондай салмақты, мінезі ауыр, бір тоға. Енді нардың жүгін көтеретін азамат деп айтса болады. Бекжан берерінен берешегім ол үлкен таланттың иесі, жақсы көретін әніміз. Сосын Бекжан өте баяу жүріп, баяу ғана жүріп, үлкен шығармашылық тудырып атқан азамат. Кейде ойлайсың Бекжанды, бір нәрсеге уәде бергенде бір баяулау бастап келатқан сияқты, бірақ сол айтқан уақытысында сол қалай үлгерді деп ойлайсың кейде. Бекжан Әшербаев ақын, Қазақстан жазушылар және журналистер одағының мүшесі, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, Заң газетінің бас редакторы. Мен 1974 жылы 22 қарашада оңтүстік Қазақстан облысы Мақтарал ауданы қазіргі Өркенет ауылында, ол кезде Лелін жолы деген колхоз болған, сол жерде туылдым. Ол атасы мен әжесінің бауырында өскен бала болды. Бірінші сыныпқа қадам басарда бала Бекжан ата-анасымен аудан орталығына көшіп барады. Алайда бір күннен соң таң ертең есікті қағып тұрып, сөйтсе атам жарықтық, Жамал деген. Менің анам айтты, келін деді, мына екі немере менікі болады деді. Екеуміздің қолымыздан жетектетті, ақ жүгілей бар еді, сол ақ жүгілге салды да қайтадан сол өзіміз өскен колхозға апарып, сол мектепке апарып, сыныпқа тастап кетті. Содан біз 11 жыл сол атаның қолында шалдың баласы болып тәрбиелендік, өстік. Бекжан атасын қатты жақсы көрді. Балалық шағын еске алса, ойына сарқылмас сағынышы атасы оралады. Қарашал, Жамал қарт деген өлеңдері осының дәлелі. Бекжан Әшірбаев туралы айтқан кезде ең бірінші кадр, Бекжан Әшірбаев дегенде бірінші санаға ассоциация беретін бұл Бекжанның айтыскерлігі туралы ғой. Бірақ менің өзім ұғымымда Бекжан жалпы айтыстың адамы емес, жазба әдебиеттің, жазба өлеңнің, жазба поэзияның өкілі екенін соңғы уақыттарда дәлелдеді. Өлеңге деген талпынысым 5-ші сыныпта басталды. Сол мектепте біздің кезімізде Қабырға газеті, Сатиралық, Кірпі деген газеттер болатын. Кірпі газетінің бір саны жаңартылмай ұзақ уақыт сарғайып тұрып қалды да тозығы жетіп. Сол 5-ші сыныбымда сол Сатиралық Кірпі Қабырға газетінің ескіріп қалған санын сынап, бір екі шумақ өлең жазып, аты жөнімді көрсетпей желімдеп кеткен болған Қабырға газетіне. Ертесіне мектептің жиналысында директор әлгі қағазды қолына алып, біздің газетімізге сын айтылды, енді бұл сыннан қорытынды шығаруымыз керек деп сөз сөйлейді. Сол алғалы жиында оқушылардың ортасында онда үлкен сыныптар да бар. Алғаш рет сол өлеңім сөйтіп талқыланғаны бар. Алдыңғы жылы болу керек, Бекжан Әшірбайдың шығармашылық кеші болады, мен оған бір өлең жазып едім кішкентай ғана. Өлеңге құмбыл үнімсің, Бекжан Әшірбай, сыртыңнан тілеу тілеймін тек жан Әшірдай. Мен шынында да Бекжанның тілеуін сыртыңнан тілеп жүрген ағаларының бірімін. Айтыстың жан Әшір ретінде студенттермен, жас ақындармен жиі-жиі кездесіп тұрамын. Солардың ішінде біразы бар Бекжанды еліктейтін Бекжанға. Бекжанды үлгі тұтатын ақындар бар. Үлгі тұтқанда мұның өлеңін үлгі тұтады. Айтыстағы ойларын мысалға қып айтып жүреді. Бұл айтысқа интеллект әкелген ақын. Бекжан алғаш рет айтысқа 15 жасында қатысты. Айтыстың ақтаңгері Көппай Омаровтың 60 жылдық мерейтойы қарсаңында халықаралық ақындар айтысы өтпекші болады. Дүбірлі додаға жас буын жаңа толқын іздестіреді.
Таңдау аудандық газетте өлеңі жиі жарық көретін жас ақын Бекжан Әшірбаевқа түседі. Сізді мектептің директоры шақырып жатыр деді. Барсам, сол айтысқа қатысатын туралы хабардар болыпты да, сөйтіп бүкіл мектептің тарихын, қандай оқушылар, қандай түлектер шыққанын айтып, азғым жетістіктерін айтып, соны бір параққа тігіп, бұма папкіге алдыма тастады, осымен таныстып. Мен кәдімгідей ойланып қалдым, бұл халықтың алдына, елдің алдына шығып, өлең айту жауапкершілігі күшті дүние күнгі деп. Одан бір екі-үш күн өткеннен кейін колхоздың бастығы шақырып жатыр деді. 9-шы сыныптың баласын өмір кіріп көрмеген конторың анау кеңсең. Сол жерге кіргізіп, жиналыс жасап, ол да менің алдыма бір бума папка тастады, осымен танысты. Маған тағы да ой қалыңдай бастады, бұл үлкен жауапкершілігі бар дүние екен деп ішімнен ойлана бастадым. Бұрынғы жаңаға әшейін сөз қағыстырған дүниеден бөлек дүние екен ғой деп. Айтыс идеологиялық үлкен күш екендігін, елдің алдына шығып сөз сөйлеудің маңызын Бекжан сол кезде алғаш түсінді. Кейінгі айтыстарының бәріне ол ерекше дайындықпен шығатын болды. Ең алғашқы айтысқан ол әріптесім Бекарыс Шойбек, ол кезде 6-шы сынып оқиды, жап жас бала. Сонымен екеумізді жұрт жылы қабылдап, мына жас бейнені, жас фамилияны бір ерекше жаңалық деп күтеді ғой. Сол оның үстінде мектептің балалары. Бекжанның айтыстарға белсене қатысып жүріңіз деп айтқан сөзім бар еді. Бекжанның дүйсенбіде айтқан сөзін сәрсенбіде әрең түсінесің деп. Сол қалжың ретінде тарасады, осында шындық бар. Күрделі ойлайды, күрделі жазады. Бекжанның дүниелері жаз айтыста жүрген кезде де жаз өлең секілді әсер қалдырған бір кезеңдердегі ана октябрияттардың орнына ақпақұлақтар келді ғой, коммунистердің орнына корруппистер келді ғой, комсомолдың орнына нансауарлар келді ғой деп елдің есінде қалған шумақтары былай қараған кезде сахнада суырып салатын дүние емес, саналы түрде ойластыратын, жан жақты толғайтын дүние. Кейіпкеріміз өмірімде қазұу қалашығының орны ерекше, алысқа ұзасам аңсап тұрамын дейді. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінен білім алып, осы оқу ордасында 18 жыл ұстаздық қызмет еткен. Әрдайым ізденісте жүретін Бекжан Төребекұлы қазір осы қара шаңырақтың магистранты. Журналистика бұл сен таңдайтын емес, сені таңдайтын мамандық. Бұл шығармашылық мамандық. Мен шәкірттерге айтатын мынандай бір сөзден бастайтынмын. Журналистика дегеніміз не, публицистика дегеніміз не? Егер екеуі синонимдес, мәндес сөз болатын болса, неге онда бізді публицистика факультеті деп атамады? Публицист болу үшін ол мамандық болуы шарт емес публицист. Мысалы, Карл Маркс де публицист. Да? Болмаса кешегі Ахмет Байтұрсынов та публицист, Әлихан Бөкейханов та публицист. Ол атаққа, абыройға жету үшін сізге біраз жұмыс істеу керек. Публицистің аузынан шыққан сөз дуалы болу керек. Оның пікіріне халық, ел ұйу тыңдай білу керек. Сол кезде сізді айналаңыз публицист деп атайды. Мысалы, Бекжанның өмірбаяны деген бір өлеңі бар. Сен ойлайсың, бүкіл өмірбаянын айтып шығады ау қазір, өзінің тағдырын, өзінің сол туған жердегі алғаш қадам басқан, одан өмірге, одан Алатаудың баурайына келіп білім алған кезеңдерін, достарын, осының барлығын бір тағдырға, бір желіге қойып сөйлеп шығатшар дейсіз. Мүлде басқа өмірбаяннан тек бастап кезде әкесінің айтқан бір өсиетін айтады да, одан кейін бүлкін мынау ауқымдық, бұл глобалды бір кішкене кеңістікке көтеріліп барып, кішкене бір қайраткерлік тұрғыдан соң өзінің сүріп жатқан кезеңіне баға беру, өзінің ой елегінен, жүрегінен өткен нәрселерді ғана жалпы көпшілікке сендіру арқылы дүние. Елдер жаңа өлеңді оқып тұрған кезде мына жерден ешқандай өмірбаян көріп тұрған жоқпын ғой деп сондай әсерде қалады. Ал шын мәнінде қарасаңыз, өзінің жүріп өткен өмір жолын мүлде басқа бір параметрлермен беретін осының бір шеберлігі. Бүгінгі жаңаның барлығы ұмытылған кешегі дейді. Өзі әдебиетте 33 күні тақырып бар дейді. Жалпы қаузайтын. Сол 33 тақырыпты осы күнге дейін барлығы жазды ғой. Мәселе оны сіздің қалай жазуыңызда. Оған қандай стильмен, қандай мәнермен келуіңізде ғой. Бала кезім, кеуде таудай еңселі, әке сөзі
алдағы күн өлшемі. Оқуына түскін келсе әртістің ең алдымен жылауды үйрен деушеді. Өмір ойын, қазір біраз қол қашты, бұрын ондай сәтсіз жүріс болмасты. Тек көктемді көріп тұрған көзімнен шығар алмай қиналғанмын сол жасты. Ғаршкерден емес даңқы мысқал кем, бір керемет өлең жазу ішкі әурем, телефоны тыңдалатын адамдай әдебиетте сөйлеу керек тұспалмен. Ей бауырым, әр күніңе тәубе де, жоғыңды іздеп түсе берме әуреге. Меншігіңе айналдырсаң барлығын, сіздің үйге сыймай қойды тау неге. Үміт деген жеуге келмес көгерік, кел, одан да сәтті күнге сенелік. Мүмкін сізді соғар көлік бүйірден, бағдаршам да қалды бүгін бөгеліп. Шығармашылық адамына, оның ішінде ақынға, халқының алдында белгілі бір белеске жеткенде шығармашылық есеп беріп қою арманы аңсары ғой. Сол оймен 2013 жылы 1 желтоқсанда мынау Өмірбек Жолдасбеков атындағы студенттер сарайында менің алғашқы шығармашылық кешім өтті. Менің 25-ге жуық авторлық әндерім орындалды. Өзім өлеңдерімді оқыдым. Өнердегі ағаларым Темірхан Медетбек, Жүрсін Ерман, Қалдыбек Құрманәлі осы кісілер шығып сахнада жылы лебізін білді. Елден жұрттан сәлемін алып келген, сәлемін жеткізген азаматтар болды. Пердеш деген осы көкеміз бастаған. Онымен тоқтап қалмай, былтыр осы 2015 жылы 24 мамырда енді қанатты кеңге салайық деп, одан да үлкен аудитория іздеп, осы Алматыдағы Республика сарайында шығармашылық кешімді бердім. Ол кешімнің аты сол бірінші әнімнің атымен қойдым, көршінің қызы деп. Халықтың келімі, жиылымы өте жақсы болды. Поэзия махаббатпен басталып, парасатпен аяқталады. 40 жастан асқан соң халық сенен салмақты сөз, орамды ой күтеді екен дейді кейіпкеріміз. Поэзия жалпы бұл жастықтың жанры деп ойлаймын. Бір кездесуде Олжас Сүлейменовке сұрақ қойылды залдан. Сіз ең соңғы өлеңіңізді қашан жаздыңыз? Оқыс енді қазір 80-ге тақап қалды ғой. Сонда мен ең соңғы мына жалпы өлеңімді 89-шы жылы жаздым дейді. Қазір өзінің стилін, тақырыбын өзгертіп жіберген ақындар бар. Мысалы, біздің жалпы поэзияға өлеңге келуімізге едәуір ықпал еткен ақынның бірі бұл Мұхтар Шаханов. Айбергенов атындағы сағынышы бар ақыннан әлі талай тың дүние туарына сенім артамыз. Алла өмір берсе, Бекжан Әшірбаевтың қаламы мұқалмасы анық.